Соңғы жылдары мемлекетіміздің жүзеге асырған рақымшылық саясатының нәтижесінде түрмеде жазасын өтеп жатқан 57 мыңнан астам сотталушының 27 мыңы мерзімінен бұрын босандыққа шыққан. Жалпы тәуелсіздік алғалы елімізде 9 рет амнистия жарияланыпты. Ал келесі жылы ел тәуелсіздігінің 30 жылдық мерейтойына орай президент жарлығымен тағы бір рақымшылық шарасының өтетіні белгілі. Абақтыдан шыққан мыңдаған адам қоғамдық өмірге қалай бейімделмек? Екі қолына бір күрек табалама? Ұлағат Арғынның репортажына назар салайық. Санат бір емес екі айып тарқалап, абақтыға 2018 жылы қамалған. Кейіннен жазасының жарты мерзімін өтеп, тәртібі жақсы болғандықтан бостандыққа шығарылады. Ол әлі жазасын толық өтеп болған жоқ. Сол себепті де аудандық пробацияның 24 сағат бойы бақылауында. Күндістек жұмыста болуына рұқсат. Ал түнгі мезгілде көшеде артық жүруіне болмайды. Алдағы болатын рақымшылыққа іліксе, кінәзі толығымен кешіріледі. Бұл енді өте қателік, өте дұрыс болмады. Істеген ісіме өзім қатты өкінемін. Біріншіден, екіншіден бұны істемеуге, бұны қателік істемеуге өзімді тәрбиелеп, инспекторлардың арқасын тәрбиелеп жүрмін. Амиссия жағынан үміттен күтіп отырмын. Енді жақын арада шығады деп отырмын. Соған үміт, өзім бір жақсы үміт күтіп отырмын. Бүгінде еліміз бойынша 82 абақты бар. Онда 30 мыңнан астам сотталушы жазасын өтеп жатыр. Алайда түзету мекемесінен шыққаннан кейін тәртібі түзеліп кететіндер аз дейді мамандар. Сотталушылардың біреу қайта қылмыс жасаған болса, қызметтік тексеріс жүргізіледі. Барлық толығымен мән-жайы анықталады. Сол кезде біздің инспекторлар сотқа ұсыныс жолдайды. Жалпы есептен өткен 897 сотталған өтті біздің есептен. Қазіргі таңда есепте тұрған 597 адам бар. Түзеу мекемесінен шыққан адамдар 23. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай жазасын өтеушілерге амнистия жасалатынын айтқан еді. Қазір темір тордың арғы бетіндегі олардың туысқандары құлақтарын түріп отыр. Себебі рақымшылық қылмыстың қай түріне жасалатыны әлі белгісіз, тізім бекітілмеді. Алдымен заңгерлердің сүзгісінен өтеді, одан кейін Қазақстан Республикасы қылмыстық атқару жүйесі мен Ішкі істер министрлігі тізім жасайды. Кейіннен президент қол қойғаннан кейін талай тағдыр иесі өмірін жаңа парақтан бастай алады. Рақымшылық актісіне кімдер ілігеді? Бұл кәмелет жасқа толмағандар, бірінші, екінші топтағы мүгедектер, қарауында кәмелет жасқа толмаған баласы бар жалғыз басты әкелер мен жалғыз басты аналар, және Қазақстан Республикасы мен отандық қорғау ұрыстарына қатысқан азаматтар мен және соларға теңестірілген азаматтар рақымшылық актісі бойынша бас бостандығынан айыру жазасын рақымшылық актісі бойынша шыға алады жазасынан. Десе де аталғандардың барлығы мерзімінен бұрын босатылмауы да мүмкін дейді заңгер. Мәселе жасаған қылмыстың ауырлығында. Соңғы кездегі елімізде сотталғандарға қатысты қолданылып жатқан түрлі ізгілендіру шараларына байланысты олардың саны 57 мыңнан 30 мыңға дейін азайған. Қазір Қазақстан әлемдік рейтингте түрмедегі адамдар санынан 100-ші орынға түскен. Айта кетейік, түрмедегі бір адамның бір күндік тамағы мен тұрмыстық заттары үшін үкіметтен 3290 теңге ақша жұмсалады. Яғни бір адамға жылына 1 200 000 теңге қажет. Ал егер орта есеппен 5000 рақымшылыққа іліксе, бір жылда үкімет 6 миллиард теңге үнемдейді екен. Лағат Арғын, Рашид Шүкіралиев, Алматы телеарнасы.